Бүгін сіздерге хинкали деп аталатын тағамның дайындау жолын ұсынатын боламын. Күнделікті манты пельменнен жалықсаңыздар, осы тағамды дайындап көріңіздер. Өте дәмді болып шығады. Тек түйілу әдісі басқа, және де ерекшелігі ішіндегі жаңағы сөлінде. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Және де каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Алдымен қамырын дайындап қоятын боламыз. Ол үшін 500 грамм мөлшеріндегі ұнымызға 1 шай қасық тұз салып, және де 250 мл көлемінде жылы су құйып, кішкене тығыздау келген қамыр илейтін боламыз. Яғни қамырымыз жұмсақ болып кетпеу керек. Тығыздау болғаны дұрыс. Және де 15-20 минут қойып, кішкене тындырып аламыз. Оған дейін салмасын дайындай береміз. Ол үшін 1-2 бас сарымсақ, яғни чеснок, және де 1 үлкен бас пияз пайдаланамыз. Блендерден ezеміз. Егер де блендеріңіз болмаса, майдалап, жаңағыдай пышақтың көмегімен турауға да болады. Блендермен ezсе, сөлі шығып, тағамның дәмді болуына әсер етеді. Және де осылай блендердің ішіне кішкене 3-4 ас қасықтай су құйып қостым. Және де қара бұрыш, 1 шай қасықтай тұз саламыз. Осы заттарды жақсылап араластырамыз. Негізгі рецепт бойынша кинза, петрушка сияқты көптеген жаңағы дәмдеуіштер қосылады, бірақ біздің балалар ұнатпағандықтан ондайларды қоспадым, жаңағы дәмдеуіштерін. Сіздер қалауларыңызша қоссаңыздар болады. Ендігі кезекте тұнып тұрған қамырымызды осылай кішкене дөңгелекше етіп дайындап аламыз. Бірнеше бөліктерге бөліп аламыз. Және де 10-15 минут көлемінде тындырамыз да, ақырындап жайып бастаймыз. Жайған кезде барынша жұқалау қыламыз, яғни шеттері қалың болып кетпеу керек. Осылай шетінен бастап видеодағыдай түйетін боламыз. Осындай әдемі хинкалиларымыз дайын болады. Осылай барлығын дайындап аламыз. Және де бұл тағамның ерекшелігі мантываркада емес, қазандағы суда пісіретін боламыз. Суымызға 1 ас қасық тұз саламыз. Және де лавра жапырағы 2-3 данасы жетеді. Менде кішкене көптеу болып кетіпті. Және де домалақ қара бұрыш саламыз. Суымыз қайнай бастаған кезде хинкалиларымызды саламыз. Барлығын емес, бөліп салуға болады. Жиырма 25-30 минут көлемінде пісіргеннен кейін піскенін кесіп байқап көрсеңіздер болады. Өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Астарыңыз дәмді әрі берекелі болсын.